Каналға қош келдіңіздер. Лайк басып пікір білдіруді ұмытпаңыздар. Рухтың оянуы бояулы шымылдықтың күйреуі деп аталады. Яғни, рухың оянғанда нағыз маска шешіледі. Бәріміздің бетімізге ұстап алған өз бояулы шымылдығымыз бар. Ол біздің эгомыз, сырт көз үшін жасалатын жылтырақ өмір мен тәтті алданыштар. Көбіміз өмірге осы өрнекті перденің ар жағынан қарап, адамдардың нағыз болмысын танимыз. Көз бояушылыққа сеніп жүре береміз, бірақ жоғарғы сананың өз жоспары бар. Біздің ішкі рухымыз өсуі керек болғанда, тағдыр бізді ең ауыр сынақтардың ортасына лақтырады. Міне сол сәтте баяғы біз сыйынған жалған құндылықтардың маскалармен сыртқы әдеміліктің күлі көкке ұшады. Бұл өте ауыр, бірақ ең қасиетті сәт. Бұл шымылдықтың түрілуі, рухтың оянуы. Шындықпен бетпе-бет келгенде ғана біз мынаны ұғынамыз. Нағыз сұлулық сыртқы жылтырақта емес, адамның ішкі тазалығында. Нағыз махаббат құрғақ уәделерде емес, үнсіз іс-әрекет пен адалдықта. Ең басты біз өзіміздің қаншалықты мықты және терең жүрек иесі екенімізді түсінеміз. Ауыр кезеңдерді бастан өткеру арқылы адамның жаны тазарып биіктейді. Ішкі дүниең өзгергенде баяғы сені бағаламаған адамдар мен құбылыстарға қарап жай ғана күлімсірейсің. Өйткені сен олардан әлде қайда биіктеп кеттің. Жеңілдедің. Өсім мен ояну ешкімге ешқашан жеңіл болмаған. Өміріңіздегі бояулы пердені ашудан қорықпаңыз. Оның артында уақытша ауырлық болуы мүмкін, бірақ дәл осы рухани сілкіністен кейін сіздің шынайы, еркін әрі құдіретті жаңа өміріңіз басталады. Кейде өмірде мынандай жағдайды көреміз. Адам іштей өзгергісі келіп, қаншама қиындықтан рухани трансформациядан өтеді. Түрлі курстарға қатысады, кітап оқиды, бірақ оның ішкі әлемі, жүрегі мен ойы сол баяғы ескі қалыпта қала береді. Ол өмірдің берген сабағын сана мен құрғақ сөзбен ғана түсінгендей болады. Бірақ жүректегі өкпе реніш пен кірбің сол күй кетпейді. Оның басты себебі жүректің жібімеуі. Мұндайда адамның эгосы мен бәрін өзім өзгерте аламын, мен күштімін деп жармасып тұрады. Ол өзінің қателігін мойындағысы, тағдырды қабылдағысы келмейді. Жоғарғы әлем мұны өз құдайына өзі сенбеу деп атайды. Яғни жаратқанға тек тіл мен ауызбен ғана сеніп, жүрекпен сене алмау. Мысалы, иығына ауыр қап арқалап, шаршап келе жатқан жолаушыны үлкен арбаға отырғызса да, ол әлгі ауыр қапты жерге қоймай арқалап отыра береді екен. Неге жерге қоймайсың десе, арбаның өзі мені көтеріп келеді. Жүгімді де артсам ұят болар депті. Қазіргі адамдардың да жоғарғы күштерге, ғаламға сенімі дәл осындай. Бәрін өз бақылауында ұстағысы келіп, эгоның жүгін арқалап жүреді. Жоғарғы ғалам күштер айтады, жер бетінде өзін өте тақуа, әулие, рухани ұстаз санайтындар өте көп, бірақ олардың жүрегінде шынайы жылулық жоқ. Керісінше ешкімге дәлелдемей-ақ, өз-өзімен тыныш қана жүрген, бірақ бүкіл әлемді жүрегіне сыйдыра алған қарапайым жандар бар. Қазір адамзаттың жан дүниесінде осы екі күй қатар арпалысып жатыр. Жаңа дәуірдің ең қиын да, ең ғажап тұсы да осы болмақ. Қазіргі таңда сіз ешкім құрғақ біліммен немесе рухани терминдермен таңғалдыра алмайды. Бұл үшті деңгейіндегі ескі сана логикалық білім. Ал алға жылжу тек жүрек деңгейіндегі кемелдікпен ғана мүмкін. Ол не деген сөз? Бұл бөлініссіз даму. Егер сіз айналаға жарық таратушы болсаңыз, онда осы жолда жүрген әрбір жанның мақсаты бір екенін түсінуіңіз маңызды. Біздің өспей бір орында қалып қоятын тұсымыз осында. Тіпті ең мықты наставниктер мен миссиямыз адамдарды ояту дейтін ұстаз рухтардың да әлсіз тұсы бөліп жару. Тек біз ғана мықтымыз, біздің бағыт қана дұрыс деуі, бұл
бөлінушілік барлық салада бар. Мысалы, бір мұғалім жеке мектеп ашса, ол өзінің мектебін ең мықты деп санап, басқаны жоққа шығаруы мүмкін. Десе де, жеке меншік болсын, мемлекеттік болсын, барлық мектептің мақсаты бір. Балаға білім беру емес пе еді? Дәл сол сияқты барлық рухани жолдардың түпкі мақсаты адамның көкірек көзін ашу және рухани ояту. Бөліп жару, жарысу, бәсекелестік – бұл ескі 3D матрицаның төменгі сананың жұмысы. Қазір адамзатқа бүкіл матрицалық биіктік әсер етеді. 3, 5, 8, 12-ді бәрібір. Қайсын дамытасыз, өз еркіңіз. Қазір жер бетінде өлшемдер теңесуде. Сондықтан да бүкіл әлемде НЛО-лар, ғарыш кемелері көріне бастады. Аспандағы жұлдыздар үздіксіз қозғалысқа түсті. Тылсым дүние мен материалдық әлемнің арасындағы перде сөгіліп жатыр. Санасы жоғарылаған сайын адам жердегі 3-ті, 4-ті шектеулерінен шығып, көп өлшемді ғаламның бір бөлшегі екенін сезіне бастады. Алдағы 2 ай ғаламның тыныштық кезеңі деп аталады. Бұл әр адам тек өзімен, өз ішкі әлемімен айналысатын уақыт. Бүкіл өміріңізден, өткен ғұмырларыңыздан, білген түйгеніңізден оңашада қорытынды шығарып, отбасыңызға көп көңіл бөлетін сәт. Жүгіруді тоқтатыңыз. Егер қазір бір жаққа асығып, күйбең тіршілікпен жүгіріп жүрсеңіз, бәрін сәл баяулатыңыз. Ғаламдық тыныштық күйіне еніп, өзіңізге керекті ішкі тыныштықты алыңыз. Тәнге көңіл бөліңіз. Алдағы 2 айда денсаулықты күтіп, физикалық жаттығулар жасап, таза ауада серуендеп, өкпені ашу маңызды. Себебі қазірдің өзінде ғаламнан келіп жатқан жоғарғы жиілікті энергиялар өте ауыр. Олар тәнді трансформациялап жатқандықтан адамдарға ұйқысыздық пен бас ауыру жиіледі. Адамдар арасында инфаркт, инсульт оқиғалар тым көп. Себебі жүрек физикалық деңгейде де, энергетикалық деңгейде де өте ауыр ғарыштық энергия ағынын өткізе алмай жатыр. Күз айларында бұдан да ауыр, орасан зор қуатты энергиялар келеді. Санасы мен тәні дайын емес адамдарды бұл энергия жатқызып тастауы мүмкін. Соны көтере алу үшін өкпедегі ескі реніштерді, өткеннің жүгін, артық дүниенің бәрін қазірден бастап босатып, жүректі тазарту керек. Күнде елімізде өте үлкен саяси өзгерістер күтілуде. Жаңа құрылымдар құрылады. Білім жүйесі мен экономикада қатты реформалар болады. Нарық шамамен желтоқсан айына дейін туралап тұрады. Мұнда энергетикалық және экономикалық тоқырау кезінде бірдеңені сатқаннан гөрі сатып алған дұрыс. Егер жылжымайтын мүлік немесе актив алуды жоспарлап жүрсеңіз, көптеген ескі жүйедегі бизнестер жабылады. Күзде жоғары сана тарапынан үлкен жаһандық тазару келе жатыр. Сол себепті сыртқы әлемнің дауылына жұтылып кетпеу үшін қазірден бастап ішкі жүрек жарығыңызды жағып, махаббатпен қабылдау күйіне өту маңызды. Қазір басымыздағы сансыз нейрондар үздіксіз өзгеруде. Төбе тесіліп ауырып жатқаны осыдан. Ми клеткасынан бастап тәндегі бүкіл клетка жаңаруда. Ғалам енді тек жүрегіңе үңіледі. Өйткені сол жүректің кілті өз қолымызда. Жаратқанның ең ұлы ғажабы да осында. Ол әр адамға өз жүрегінің биігін өзіне береді. Қазақша қандай кітап оқысақ деп сұрайтын рухтар бар. Алдағы уақытта шәкәрім Құдайбердіұлының 3 анық кітабын оқуға кеңес беремін. Бүгінгі әлемнің жеткен дамуы, адамзат іздеген бүкіл ақиқат әуел бастан ақ сол кітапта жазылып қойған. Барлық даналық сонда. Жан жарасы адамды алға жылжытатын тылсым күш. Сол жараларды жазуға ұмтылу арқылы пенде өмірдің мәнімен бетпе-бет келеді. Өседі, дамиды. Жер бетінің тылсым заңдылығы сол. Туған сәттен 30 жасқа дейінгі кезеңде әр адамның жүрегіне өмірдің ауыр жүгі артылады. Сәбилік жастан 30 жасқа дейін жүрекке ауырлық жиналады. Бұл жер заңы. 30-дан асқанда рух бұлқынып оянып, сол жараның емін іздеуге аттанады. Ем іздеп жүріп, адам баласы өз жаратушысы мен өз шындығын табады.
2023 жылға дейін рух 29-30 жасқа қараған шақта бұлқынып оянатын заңдылық болатын. Ал қазір ол заңдылық өзгерді. Қазір рух кез келген жаста ояна береді. Бұрқ етіп толық оянып кетуі мүмкін. 6 жасқа дейін сәби рухы жаратқанмен тікелей байланыста. Ояу болады. Ес біле келе жүйе мен қоғам оны шектеулермен тұстап ұйқыға батырады. Бүгінде сол ұйқыдан асқақ рухтар ерте оянып, тіпті рухы ешқашан ұйықтамаған, тәні мен жанын тек рух билейтін құдіретті жандар арамызда аз емес. Бұл сирек болса да ғаламның ұлы ақиқаты. Матрицаның құдіреті жетпеген, рухын жүйеге ұйықтатпаған бірегей адамдар арамызда жүр. Жасы 40 пен 50-ге келсе де, олардың көкірек көзі мен санасы әуелгі пәк күйінде ояу тұр. Олар рухы ешқашан мүлгімеген кемелдік иелері. Тылсым әлем мұндай рухтарды ғалам әміршілері деп таниды. Бұл болмыстарды ғалам өз аясында ерекше нұрмен дамытқан. Жаңбырдың да өз мөлшері бар, қиындықтың да өз мөлшері бар. Ешбір дауыл мәңгі тұрмайды. Сен сол дауылға шыдас бергенде ғалам саған өз сыйын, кемпір қосақтай құбылып, жарқырайтын жаңа ғұмырды ұсынады. Таус құсын елестетіңізші. Павлин. Таус құйрығын жайғанда, оның әрбір қауырсынында адамның көзіне ұқсайтын дөңгелек өрнектер пайда болады. Тылсым ілімдерде бұл өрнектерді ғаламның көзі немесе жанның жанары деп атайды. Бұл бейне бізге мынаны ескертеді. Сен бұл әлемде жалғыз емессің. Және сенің әрбір ісің, ойың тіпті ешкім көрмейді деген құпияң да ғаламның назарында. Сонымен қатар бұл адамның ішкі интуициясы, яғни 6-шы сезімі десе болады. Өмірде дұрыс жолды табу үшін сыртқы көзге ғана сенбей, жан дүниенің мың көзін ашып, айналаға кеңірек, тереңірек қарауың керек. Таус жыл сайын күзде өзінің бүкіл зәулім сұлу қауырсындарын толықтай сөгіп тастайды. Ол бір сәтте жұпыны қарапайым құсқа айналады. Көктем шыға, сол төгілген қауырсындардың орнына бұрынғыдан да жарқын, бұрынғыдан да құдіретті жаңа қауырсындар өсіп шығады. Бұдан түсінетініміз, өміріңіздегі белгілі бір кезеңдердің аяқталуынан, қоштасуынан қорықпа. Ескірген ойлардан, сені артқа тартатын адамдардан және өткен шақтың жүгінен уақытында бас тарта білу керек. Жанның толықтай жаңаруы мен қайта түлеуі үшін кейде жалаңаштанып, бәрін нөлден бастауға тура келеді. Төгілу құру емес, ол ұлы жаңарудың бастауы. Күннің батуы мен таңның атуы әлемдегі абсолютті тепе-теңдіктің көрінісі. Қараңғылық жарықтың жоқтығы емес, оның келуіне дайындық. Болмыс үздіксіз қозғала отырып, өз кемелдігін сәуленің еселенуінен табады. Өмір батқан күн мен атқан таңның арасындағы толассыз қозғалыс. Назарларыңызға алғыс.